Балаңыз етегіңізге жабысып, кухняда көп уақыт жүре алмайсыз ба? Рецепттің тез-тез араластырып, пешке сала салатын түрін іздеп жүрсіз ба? Онда мына рецепт сізге керек рецепт. Еш қоспасыз йогуртты алып пайдаланатын боламыз. Таразыны да қажет етпейді. Йогурт ыдысын өлшеу құралы ретінде пайдаланамыз. Шұңғыл ыдысқа йогурт, қант, лимон цедрасын, жұмыртқаны, ванильді қант пен шемішкі май, ұн және қопсытқышты салып араластырамыз. Бар болғаны 10 минутта заттарын араластырып, пешке сала саласыз да, басқа шаруаңызбен айналыса бересіз. Екі сочный алманы жұқалап кесеміз. Диаметрі 22-24 сантиметрлі формаға қамырымызды құйып, бетіне алманы салып шығамыз. Пешті алдын ала қыздырып, содан соң барып пирогымызды саламыз. Толық пісіріп, суығаннан соң қант ұнтағымен әсемдейміз. Достар, мен осы видео рецептпен айналысып жүргеніме 4 жылдан астам уақыт өтті. Сіздердің қолдауларыңыз маған өте керек. Лайк басып, комментарий жазуларыңызды сұраймын.